Баршаға сәлем, достар! Сіздер Бека Бегей арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін көршілердің балдары. Баршаға сәлем, достар! Сіздермен Дамир Сәлем, достар. және Бека Бегей. Сіздер Бека Бегей арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің видео түсіретін видеомыз: мына жіпті тартып, өз сыйлығымызды аламыз. Кімге қандай сыйлық түседі, сол өзінің сыйлықтарын алатын болады. Видеоны көрмес бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, өз ойларыңызбен, достарыңызбен бөлісіңіздер. Және де осы видеоны соңына дейін көріңіздер, және қызық болады. Енді біз бүгін видеоны бастаймыз және Сулифамен бастайтын боламыз, достар. Тыңдаңыздар. Сулифа. Кім жеңді? Давай. Сулифа. Әне. Дамир жеңді. Енді бірінші болып Дамир бастайтын болады және жіпті тартып көретін болады. Дамир, бастаймыз. Дамирде бүгін ештеңе шыққан жоқ. Көрдіңіздер ғой, достар. Енді Бекарыс бастайды. Тарт. Мә, Бекарыста да ештеңе жоқ, екеуінде бірдей болып шықты. Енді үшіншісі менде. Так, қазір тартып көреміз. Тартып көреміз. Достар, маған не түсіп жатыр? Маған чупа-чупс түсті, достар. Мына қараңыздар. Чупа-чупс. Чупа-чупс бар менде. Бір сыйлық болды, достар. Енді Дамир бастайды. Так, Дамир, Дамирді, Дамир, Дамирді, мә. Ео, да. Дамирден мындай попкорн түсті, достар, қараңыздар. Дамир, мына попкорныңды ал. Кейін екеуміз бөліп жейміз, жарай ма? Менде чупа-чупс, Дамирде попкорн, Бекарыста ештеңе жоқ. Енді Бекарыс, баста. Бір. Мә, Бекарысқа, так, Бекарысқа шағылған семішкі дейді. Қараңыздар Дамирді. Мә, Бекарыс. Үшеумізде бір. Үшеумізде де бір-бір сыйлықтан болды. Әркім өзінің сыйлығын жіппен тартып алып жатыр. Енді, так, мен бастаймын бұл жерде. Так, маған не түсер екен? Маған не түсер екен? Маған, достар, попкорн түсті, мына қараңыздар. Дамирдікіне попкорн түсті. Екеуміз бөлеміз. Давай, екеуміз бөліп жесек. Сен өзің попкорн бар ғой. Енді Дамир бастайды. Мен бастаймын. Дамир бастайды ғой менен кейін. О, сен үшінші тұрсың ғой, Бекарыс. О, Бекарыс, Дамирге тук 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 деген печенье түсті. Қараңыздар, достар. Барлығын жеп жүрген шығарсыңдар, ә, күшті печенье. Так, қандай түр екен? Сметана лук деген түр екен саған. Міне, Дамирдің сыйлығы. Енді Бекарыс тартады. Бекарысқа Спрайт сок түсті. Қараңыздар. Бізге де сок түсу керек еді, Дамир, ә? Шөлдеп кеттік па? Енді мен тартатын боламын, достар, қараңыздар. Так, бұл жерде қандай сыйлық бар екен? Айттым ғой, достар, маған да су түсу керек деп. Пепси түсті маған, 0,5 Пепси. Қараңыздар, достар. Әке, ауыстырасың. Менде үш сыйлық болды, достар, қараңыздар. Попкорн бар, Пепси бар, және чупа-чупс бар. Дамирде екі сыйлық. Бекарыста? Бекарыста екі сыйлық. Ауыстырасың ба? Ауыстыра алмаймын, болады ма? Кеттік ал. Дамирдің кезегі. Дамирге ештеме түспей қалды тағы. Жоқ, ол, достар. Давай. Енді Бекарыс, сенің кезегің. Так, Бекарысқа мына сыйлық түсті. Бұл рулет па, қандай сыйлық? Күшті рулет екен мына. Шаймен ішіп қоюға болады екен. Енді менің кезегім. Менің кезегім. Маған не түсер екен, достар? Маған мынандай мой мини герой деген сок түсті, достар. Қараңыздар. Трубочный сок түсті. Так, менің сыйлықтарым көбейіп жатыр. Енді Дамирдің кезегі. Мәссаған. Мен де сок табамын. Дамирге граната сок түсті. Гранатовый баночный. Мықты, жігіттер, мықты. Үште үш. Екі, үш. Енді Бекарыстың кезегі, ана жіптер шатасып қалған сияқты да. Иә, шатасып қалды секілді. Әйтпесе Бекарыс біреуін тауып алар күштісін. Давай, Бекарыс, тарт енді, сенің кезегің. Болса. Бол, сайлауға болмайды. Біреуін ұста да тарта бер. Кәне, Бекарыстың сыйлығы, Бекарыстың сыйлығы. Бекарысқа жіп түсті. Енді жіпті жеп отырады енді. Да, дейін керек. Мә, менің сыйлығым тартылмай жатыр. Менің сыйлығым. Оу, қаяқтасың? Мә, Менің сыйлығым кола болып шықты. Кола, кола, Әке, мен кола. аламын енді. Әне, достар. Енді Дамирдің кезегі, достар. Бой, дәл сатып алдым, дұрыс деп. Русский картошка. Дамирге. Астен тартамыз. Менде үш тат бар, менде төртеу бар. Бір, екі, үш, төрт. Енді Бір, бір, екі, үш. Бекарыстың кезегі. Неге әлі? Бекарысқа Агуша түсті. У, Бекарыс өзі Агушаны жақсы көреді өзі. Қасықпен жейді қазір Агушаны. Енді менің кезегім, достар, қараңыздар. Маған қандай сыйлық түсер екен? Кәмпит. Қазалы. Маған, достар, кәмпит түсті. Ол да болады ғой, да? Қазалы. Қазалы түсті саған. Қазалыдан келген кәмпит түсті, достар, маған, қараңыздар. Мықты, күшті. Енді Дамирдің кезегі, достар, қараңыздар. Дамирге бос жіп түсті тағы да. Мына, Дамир, жейді, же енді жіпті. Так, тарт енді, тарт, тарт. Бекарысқа да бос жіп түсті, достар, қараңыздар. Енді мен тартамын. Мә, ана сокты ішкім келіп тұр, мына гранат сок бар ғой, достар, қараңыздар, міне. Оны ішкім келіп тұр. Я бош, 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 әке. Біз Осы мен гранат бастаймын. сокты ішкім келіп тұр. Біз мен Үш бастаймын. сыйлық қалды, достар. Бір, төрт, үшінші қапты, бір, екі, үш. Үш сыйлық қалды, үш сыйлық. Я, бос. Ауыстырайық, қазір тауып аласың. Так, мен сок ішкім келіп тұр, достар. Маған кукуруз түсті, достар, сок түскен жоқ. Мен аламын, давай. Сенің согың көп деді ау деймін. Әне. Дамирге не түсер екен енді? Мә, Дамирге арахис. Дамирге арахис түсті. Түсті маған, достар. Менде екі сок бар. Енді санайтын боламыз нешеу екенін. Бір, екі, Тұра тұр. үш, төрт. Енді санайтын боламыз. Так, менде попкорн біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз сыйлық бар менде, достар. Бір, Тұра тұр, Дамир, сана енді. бір, екі, Екі, үш, төрт, бес. бес. Бес менде. Енді Бекарыста. Бес. Әне. Бір, екі, үш, төрт. Жігіт, бір, Екеу, екі, үшеу, төртеу, бесеу. бесеу. Менде бір, екі, үш, төрт, Сегіз. бес, алты, жеті, сегіз сыйлық, достар. Бүгінгі жеңістің жеңімпазы мен, достар. Видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментариймен өз достарыңызбен бөлісіңіздер және де күтіңіздер. Біздер одан да күшті видеолар түсіріп отыратын боламыз. Қоштаспаймыз, достар. Сау болыңыздар. Жеңіл.